Төлеби ауданындағы тау самалы демалыс орнында Тауфест лагері іс шарасы басталды. Лагер жұмысына еліміздің Шымкент қаласы, Қызылорда, Жетісу, Жамбыл, Түркістан облыстарынан 300 белсенді жас қатысуда. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған көшбасшы жастардың басын біріктірген шараға арнайы қатысып, жастармен пікір алмасты. Алғашқы күні еліміздің жастар саясатында өз орны бар сала өкілдері, спорт және өнер, жастар саясат тақырыбында талқылаулар жүргізіп, тәжірибелерімен бөлісті. Қатысушы жастарға семинар-тренинг өткізілді. Шара барысында мүмкіндігі шексіз жандардың фотокөрмесі өтті. Туындыларды аукционға қойылды. Интеллектуалды ойындар ойналды және спикерлер жастармен бірге өзекті тақырыпты қозғап, пікір алмасты. Енді мен қысқа нұсқа жастар жайлы жалпы соңғы 3 жылда не жасалып жатыр? Жалпы жастар саясатында не болып жатыр? Қандай өзгерістерге кішкене тоқталып кетейін. Одан кейін сұрақ жауаппен ары қарай жалғастырсақ. Біріншіден өздеріңіз білетіндей, былтыр 2022 жыл жастар саясаты туралы заңға біршама өзгерістер енгізілді. Жастардың жасы қазір 35-ке дейін ұлғайтылды. Бұл бір. Екінші тағы бір үлкен мәселе, енді ол жастардың жасын ұлғайту оңайға соққан жоқ. Алихан Асқалының кабинетінде бір рет емес, бірнеше рет бізге дискуссияға түсуге тура келді. Өйткені ол мемлекеттік қазынаға үлкен қаржы, барлық бағдарламаларға ертең ауыртпашылық түседі деп, барлығын есеп-қисабын шығардық. Бірақ әлем өзгеріп жатыр. Адамдар жасарып жатыр. Енді өздеріңіз білесіздер, Біріккен Ұлттар Ұйымының жанындағы мына денсаулық сақтау ұйымы бар ғой, соның есебі бойынша қазір 44 жас жастардың жасы. Біз оған енді сол межеге Қазақстан жылдан жылға келуі қажет. 90 жылдардың басында бізде өмір сүру жасы шамамен 58 мен 60 жастың арасында болған. Қазір 72 жарым мен 74 жастың аралығына шамалап қалды. Көріңіздер ме, осы 30 жылдың ішінде біздегі азаматтарымыздың жасы 14 жылға, 15 жылға ұлғайып отыр. Бұл яғни елдегі жасалып атқан өзгерістердің барлығы дұрыс өзгерістер өтіп жатыр деген бірден бір дәлел. Ал енді тағы қандай өзгерістер болды? Өздеріңіз білесіздер, 2021 жылы болған сайлауда біздің фракция бойынша айтатын болсақ, бізде оған дейін 56 ғана барлық еліміз бойынша мәслихат және мәжілістің депутаттарының саны жастардың 56 ғана болған. 2022 жылғы қаңтардағы 21 жылдың қаңтарында болған сайлаудың қорытындысы бойынша бізде 665 жас депутат өтті. 12 есеге ұлғайды. Алғаш қайраткері Алихан Бөкейханов ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деген сөзі бар. Ұлт мүддесі жолында мінезді қайратты болу жастардың қолында. Бүгінгі күні Түркістан облысы жастарының арасында көшбасшылар көп. Қазір жастар үшін мүмкіндіктер көп. Колледждер мен университеттерде гранттар қаралған. Кәсіпкерлікпен айналысамын дейтін жастар үшін де жеңілдіктер бар. Ең бастысы жігерлі болу керек. Қолынан ештеңе келмейді деп айтатындар тыңдауға болмайды. Ол қолынан келмейтін адам айтады. Бастадым ба, оны қорықпау керек. Сондықтан тек қана осындай сөздерге де мотивация бергім келіп отыр. Жаңа қазір енді сұрақ жауап бола жатар. Біз енді қазір бүкіл әлемде немен бәсекеге түсе аламыз? Ол тек қана білім, ғылыммен. Қазір Forbes-тың бірінші бетін ашсаңыздар, сол Илон Масктар, ол шикізат сатып көмірмен байыған жоқ қой, сол ғылыммен келді, білімен осы деңгейге жетті. Тек шикізат қана сатып, шекесі шығып кеткен ел ол кемде кем. Сондықтан жеріңнің асты байлық болуы мүмкін, үсті қазба байлыққа толуы мүмкін. Бірақ білімі жоқ елдің байлығы білімді елдің қолын өтеді. Сондықтан біз осы бәсекеге қабілетті болуымыз керек. Және мемлекет мықты болу үшін азаматтық қоғам мықты болу керек. Біз белсенді болуымыз керек. Әрине бізге кейде жетпей жататыны бір күш біріктіру. Сондықтан біріксек, біз бағындырмайтын қамал жоқ болады деп есептеймін. Бағындырар белестеріміз көп болсын. Жастар қоғамның қозғаушы күші. Жастарды сапалы білім алумен қатар спорт пен өнермен шұғылданып, еліміздің дамуына өз үлестерін қосуы маңызды. Іс-шара жастардың жүрегіне жалын беріп, жаңа идеяларға жетелейді деп сенемін, деді облыс әкімі. Мына жастарды көріп отырып, өзім қызығып отырмын. Орындарымызбен ауысып отырсақ тамаша болар еді дегендей. Сіздердің жастарыңыздай бола берсек, қандай керемет. Рухы асқақ, осындай көкірегі ояу белсенділер. Біздің қазақтың төбе биі атауымен аталған ауданда кездесіп отырғанда ол да бір заңдылық деп есептеймін мен. Өздеріңіз білесіздер, біздің президентімізден бастап барлығы қазіргіден де ұлтымыздың жаңа сапасын қалыптастыруымыз керек деп әрқайсымыз, әсіресе мына жастарға үлкен сондай бір үміт артып,
жақсы сондай қасиеттерді бойына сіңіріп, жаңа қоғамды құру керек деп айтып жатырмыз. Сол себептен де бүгін мынау негізгі кешімізді мақсаты сол, осындай кездесіп, пікір алмасып, жаңа идеялар тастап, қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біз де сіз әрбір сұраққа жауап беруге дайынбыз. Бүгін бұл жерде депутат жоқ, әкім жоқ. Жай осындай өмірлік тәжірибесі бар, білімі бар азаматтар отыр, бір-бірімен пікір алмасуға деп солай есептеңіздер. Осындай кештер көбірек болу керек сияқты. Мен шын айтсам, бағана таңертеңнен алтыдан тұрып, неге бардық? Жетісай, Мақтарал аудандарына, ол жерде шаруалармен кездесіп, сосын тағы бір жерге барып, сосын Келеске барып, Келестен асығып осына келіп, жетіп келдік та, шаршап тұрғанын өздеріңіз көріп, кішкене не көңілім көтеріліп, энергия пайда болып, жақсы болып қалдық. Сондықтан келешек сіздердікі, осы сіздерге қарап басқа жастарымыз бой түзеді. Мына бағана маған айтып келе жатыр. Жеті өңірден жастар қатысып, осындай бірге бүгін кешті өткізіп отыр деп, оған да қуаныштымыз. Қош келіпсіздер. Бүгінгі мынау үш күндік іс-шара тамашалап, тек қана мынау бір-бірімізбен танысып, және де табиғатты көріп, осы жердің Түркістан киелі жерін рухын алып, ары қарай жастарға да көрсете беріңіздер. Жеті өңірдің басын осы жерде қосқан үлкен осындай республикалық Тау Фест лагерін ұйымдастырып отырған ең біріншіден Түркістан облысы әкімдігіне үлкен алғысымызды білдіреміз. Осындай арнайы алаңды дайындап, қазіргі жастармен түрлі сұхбат жүргізетін боламыз. Жалпы жастар саясатында жаңа атап өткен болатындай, 2022 жылы жастар саясатының заңына бірнеше өзгерістер енгізілді. Биылғы жылы жастар саясаты бойынша 23-29 жылдарға арналған тұжырымдама бекітілді. Және де өздеріңіз білетіндей, біздің комитет толықтай осы жастар ресурстық орталықтары бар, жастар саясатын үйлестіру бойынша бірқатар жұмыстарды атқарады. Жастар ресурстық орталықтары бойынша бізде тамыз айында ғана жастар академиясы өткізілді. Оған да Түркістан облысының делегациясы қатысып, бірқатар жауаптар, сұрақтарға жауаптар алынды деген ойдамын. Республикалық іс-шара 3 күнге жоспарланған. Мақсаты қазақ жастарының білігін нығайту, интеллектуалды ортаны қалыптастыру, белсенді отаншыл жастарды жан-жақты дамытып, қолдау көрсету.